Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Праймериз, партияшілік бәсекелестік. Бүгін Алматы облысына Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек келді. Қуантсаң баланы қуант. Биыл Талдықорғанда 27 балалар ойын алаңы жаңарып жатыр. Сақтанған сақтай. Төтенше жағдайлар қызметкерлері тұрғын үй секторларын аралап, пеш ақаулары мен мұржалар тазалығын тексеріп жүр. Праймериз елбасының пәрмені басты мақсаты елдегі партия Нұр Отан қатарын тазалау, белсенділерді іріктеу. Праймериз партия ішіндегі бәсекелестік. Ақш саясаткерлерінің өзара туындауынан бастау алған алған үрдіс Қазақстанда алғаш өтуі. Мерзімі 17 тамыз бен 3 қазан аралығы. Нұр Отан саяси науқан арқылы жаңа әлеуметтік лифт қалыптастырмақ. Осы орайда партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек ел өңірлеріне шықты. Мәселен, мән маңызын түсіндіріп, үміткерлермен кездесіп жүр. Бүгін Алматы облысына келді. Қапшағай қуатты қала. Жүзеге асқан инновациялық жобалар көп. Бірі Гринленд Алатау жылыжай кешені. 240 адамды жұмыспен қамтып отыр. Аумағы 10,5 гектар. Көкөністер голландиялық технологиямен өсіріледі. Заманауи нысан. Жылына 6000 тонна өнім өсіруге қауқарлы. Жартысы Ресейге экспортталады. Қалғаны ішкі нарыққа тиесілі. Дені Алматыға жөнелтіледі. Бұл туралы серіктестік директоры Алмас Дәуітов ақпар берді. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары инновациялық жобаның мүмкіндіктерін бағамдады. Я по работе хотел спросить, как вы сколько зарабатываете? По работе мне 130, в среднем выходит. 130 это на руки, как вы считаете? Это на руки. Партияшілік праймериз аяқталуға жақын. Бауыржан Байбек бас партиятынан саяси додаға түсіп жатқандармен кездесті. Қапшағай қаласы бойынша 42 үміткер бар. Бағдарламалармен, көтерген мақсат мүдделермен, ортақ проблемалармен танысты. 2021-2025 жылдарда ұстанатын басымды бағыттарды саралады. Көп жақсы азаматтар, азаматшалар соның арасында жас жігіттер де, жас қыздар да бар. Жақсы ұсыныс беріп жатқан. Шын мәнінде, шын ниетмен партия арқылы халыққа жақсылық әкелем, көмек көрсетем деген азаматтар өте көп, ол бізді қуантатын жайт. Жалпы Алматы облысында праймеризге 1064 адамның кандидатурасы ұсынылды. Оның 216-сы қала аудандардан іріктелмек. Олар қазір пікірсайыс кезеңі бойынша сынға түсіп жатыр. Осы ретте Бауыржан Байбек бұл саяси бәсеке әділ өтіп, тек лайықтылар жеңетініне сенім білдірді. Адель Ақжаркенова, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Үш ауысымды мектептер санын азайту елбасы Нұр Отан партиясы төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасы. Алматы облысында тиянақты орындалып жатыр. Аймақта алдағы 4 жылда 38 мектеп бой көтереді. Мемлекет қолдау арқасында білім саласында сан игі үрдіс өзгерістер болып жатыр. Талдықорғанда Бауыржан Байбек осы мәселеге көп көңіл бөлді. Таяуда қолданысқа берілген студенттер қалашығын көрді. Мемлекет болашағы білімді ұрпақ қолында. Нұр Отан партиясының басымды бағыттарының бірі отандық білім саласын жаңа санатқа көтеру. Көшбастар аймақтар қатарында Алматы облысы. Жетістіктері мемлекет қолдауының жергілікті билік ұйымдастыра білуінің айғағы. Сала бюджетті салмақты. Мәселен, 2018-де 163 миллиард теңге болса, қазір 320 миллиард екесеге ұлғайған. Нәтижесі де көпе көрінеу. Биыл 58 білім нысанына күрделі жөндеу жүргізілсе, 42-сі мектеп. Тағы екеуі табиғи газға қосылып жатыр. Жаңа жүйе қашықтан оқытуда, ұтымды ұйымдастырылуда. 93 мың компьютер қажеттілігі бар, бүгінге 78 мыңға келісім шарт жасалды. Компьютер бойынша 6 мың компьютер келді облысқа, 8 мың компьютер ауданға келді, 7,5 мың планшет осы өткен аптада жетті. Қалғаны қашан? Енді жоқ, біз әр ауданды бөлек қамтып жатырмыз. Өңірде мектеп жасында 420 мыңнан аса бала бар. Демографиялық қарқын жоғары. Жылына 40-41 мың сәби дүние есігін ашады. Тиісінше мектепке сұраныс өсті. Қазір алда шауылсымды білім нысандар қатарын жою міндеті тұр. Ол үшін 2025 жылға дейін облыста 38 жаңа мектеп салынады. Келер жылы 13, 2022 жылы 9-ы, 2023-те 11-і жоспарда. Шәкірт тәрбиелеуге үлес қосып жатқан ұстаздар қауымына да қолдау ерекше. 1 сентябрьден бастап, жалпы январдан бастап 25%, 1 сентябрьден 1 қыркүйектен бастап жаңағы сынып жетекшілеріне мына мұғалімдер
дәптер тексеруге қосымша ақы төленді. Біліктілік тестілеуінен өткен біздің 29 мыңнан астам мұғалімізге 9-да 4 миллион қосымша қаржы берді. Түсіндіріп жатырмыз. Бас партия өкілі жетсулық мұғалімдермен де жүздесті. Студенттер қалашыға аумағында Бауыржан Байбек талдықорғандық оқытушылармен кездесті. Сәл аялдап, азгем сұхбаттасты. Қал жағдайларын сұрап білді. Алда келе жатқан кәсіби мерекелерімен құттықтады. Ұстаздардың еңбегі ерен, өте қиын. Ұстаздарға көп байланысты. Сондықтан келе жатқан мерекемен сіздерді құттықтаймын. Осы аптаның соңында сізді көре алмаймын. Сондықтан мына жексенбі күні ғой, иә? Ұстаздар күні. Біз әрқашанда біздің жетістеріміз көп болса, бірінші ата-анамыз, екінші ұстаздарымызды ұмытпауымыз керек. Бауыржан Байбек қалашықтағы жаңа жатақананы да көрді. 288 орындық 13 қабатты жаңа нысан студенттерге берілгеніне таңданысын жасырмады. Ширек ғасыр қаңырап тұрып, кейін кәдеге жаратқан әкімге ризашылығын білдірді. Ал студенттер үйінің тұрғындарына осындай жағдай барда алаңсыз оқу қажеттігін айтып кетті. Қамшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бас партия өкілі Бауыржан Қыдырғалиұлы кешкілік кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығында болды. Қоғам белсенділерімен кездесті, Алматы облысының 2021-2025 жылдарға арналған сайлау алды бағдарламасын талқылады. Бұл тұрғыда облыс әкімі Амандық Баталов ақпар беріп, басты 7 бағытта атқарылар жұмыстарды таныстырды. Облыстық филиал төрағасының бірінші орынбасары Жанболат Жүргенбаев баяндама жасады. Бұл маңызды басқосу туралы бейнематериалды ертең кешкі жаңалықтардан көрсететін боламыз. Талдықорғандағы модульді инфекциялық аурухананың құрылысы 1 қазанда толық аяқталады. 200 жатын орынды мекеме 8 бөліктен тұрады. Медициналық орталық даяр болғанда қажетті қондырғы мен құралдар уақытылы жеткізіліп орнатылады. Бұл туралы бүгін әкімдікте жиында облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Өмірзақ Ниязбеков айтты. Сақтансаң сақтайды деген өңірде тәжді індеттің кезекті толқынына дайындық жүріп жатыр. Мәселен, Жамбыл, Панфилов, Алакөл аудандарында тыныс алу аппараттары жеткізілген. Ақпарат жиынында мұнан өзге бірнеше маңызды тақырыптар қаузалды. Мәселен, білім саласындағы құрылыс жұмыстары. Биыл 47 мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілсе, оның тек 14-ті ғана толық аяқталыпты. Сондықтан Амандыға басылы салаға жетекші орынбасарына межелі уақытта жөндеу жұмыстарының аяқталуын қадағалау тапсырды. Жалпы жиында мұнан өзге астық жинау мен жылыту маусымында өзекті мәселелер талқыланды. Әкім сала мамандарына жауапкершіліктің жүгі ауыр екенін ескертіп, әр істі сапалы тәмамдауды тапсырды. Кадрлік өзгеріс. Алматы облысы әкімінің өкімімен өңірлік сандық технологиялар басқармасына жаңа басшы тағайындалды. Енді бұл лауазымды Санжар Әбдікерімұлы атқарады. Ол 1990 жылы Көксу ауданында дүниеге келген. Жоғары білімді құқық экономика және бизнес бакалавры, іскерлік әкімшілік шебері және құқық магистры. Еңбек жолын ұлттық ақпараттық технологиялар, акционерлік қоғамы, құқықтық қамтамасыз ету және мемлекеттік сатып алуды ұйымдастыру бөлімінің заңгері болып бастаған. Әр жылдары Қазақстан Республикасы көлік және коммуникациялар министрлігінде маман, ұлттық ақпараттық технологиялар акционерлік қауымдастығының электронды үкімет нормативті құқықтық базаны жетілдіру басқармасының сарапшысы болды. Жетісу өңіріне 2014 жылдан бастап қызмет етуде. Облыс әкімі аппаратының заң мемлекеттік құқықтық бөлімінің жетекшісі маманы, ұйымдастыру инспекторлық жұмыс бөлімінің бас маманы, Алматы облыс әкімінің көмекшісі, Қазақстан Республикасы президент әкімшілік протоколының сарапшысы, Алматы қаласы әкімінің кеңесшісі қызметтерін атқарды. Соңғы қызметі Қапшығай қаласы әкімінің орынбасары болды. Жаңа лауазымға отырған маман өңір басшысы Амандық Баталовтың артқан сенімін ақтауға тырысатынын жеткізді. Қуантсаң балан қуанды. Биыл Талдықорғанда 27 балалар ойын алаңы қолданысқа беріледі. Қазір тозығы жеткен алаңқайларды жаңарту жұмыстары қызу жүріп жатыр. Мердігерлер қарашаға дейін оларды тегіс жабдықтап абаттандыру жұмыстарын қоса аяқтағысы бар. Жасар шағын аудандағы мына балалар ойын алаңы соңғы 40 жылдан бері күрделі жөндеу көрмеген. Тұрғындар ескі әткеншек
Сырғанақтан басқа еш нәрсе болмағанын айтады. Ойын балаларын ұстай алмайсын. Жабдықталған көрші аулаға баруға құмар көрінеді. Бөтен балалардың аулаларына келіп, ойнағанын ересектер жақтыра қоймайтын сыңайлы. Ол түсіндікті де, өздерінде де бүлдіршіндер баршылық. Әрі өзгелер сындырып шағып кетеме деп қауіптенеді. Балалар да өзара шексіп жатады. Енді кішкентай тұрғындар басқа ауланың ойын алаңына көз сатпайтын болды. Ауламыз өте ескі болған. Асфальт жоқ, тротуар жоқ, качелердің бәрі темірден, совет үкіметінің кезінде тұрған ескі заттар болған. Қазір жаңадан абаттандыру жұмыс жасап жатыр, балалар үшін, балаларымыздың ризалығы үшін. Жұмысты Golden City серіктестік атқаруда. Заманауи әткеншектер сырғанақтар орнатып, құм жәшіктерін жасайды. Балалардың қауіпсіздігі де назардан тыс қалмайды. Жобаға сәйкес аумағын қошайды. Көгалдандыру да жоспарда. Жалпы жаңаратыны 27 аула, 14-ті жұмыспен қамту жол картасы бағдарлама аясында қолға алынды. 13-ші жергілікті бюджет есебінен жөнделеді. 2020 жылы жұмыспен қамту жол картасы бағдарлама аясында 27 ауланы абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі таңда бір аула қолданысқа берілді. Қалған 26 ауланы ағымдағы жылдың қараша айында қолданысқа беру жоспарлануда. Қазіргі таңда жұмыстарды тездету жұмыс күшін арттыру мақсатында мердігер мекемеге жұмыс күшін көбейту, жұмысшылар санын ұлғайту туралы хат жолданды. Елдана Серікбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Текелі қаласында жыл басынан бері 15 өрт шыққан. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 40%-ға кем. Тілсіз жаудың басым бөлігі жеке тұрғын үй секторында тіркеледі. Яғни электр қондырғылардағы ақаулар мен пештердің дұрыс салынбауы өрттің шығуына алып келеді дейді мамандар. Осы ретте жауаптылар тұрғын үй алқаптарын аралап, жылыту маусымына дайындық жұмыстарын пысықтады. Екі айдан соң қыс түсет, қамдануға жет. Осы мақсатта қазір облыстың барлық аумағында дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Текелілік құтқарушылар да жылыту маусым аясында көмек қол акциясын қолға алды. Осыдан екі апта бұрын басталған науқан аясында төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері 20-ға жуық шара ұйымдастырып, жалғызбасты қариялар мен жағдайы төмен отбасылардың мұржаларын тазалады. Тексеріс барысында 164 үйдегі пештің ақауы бары және электр сымдарының тозуы анықталды. Аз қамтылған көп балалы отбасыларды мұржаларын тазалап, ол кісілерін улы газдан сақтану бойынша және өздерінің тұрып жатқан тұрғын үйлерін өрттен аман алып қалу бойынша түсініктеме жұмыстар жүргізілді. Жауапты мамандар тұрғындарға жылыту маусымына дейін мұржалар мен пеш құдықтарын ыстан тазартып, пеш жарықтарын бітеп, алдын ала дайындалуға кеңес берді. Сондай ақ жанып тұрған пешті қараусыз қалдырмай, от маңында киім кептірмеу керек екенін айтты. Егер осы қарапайым ғана ережелерді сақтасақ, өрттің алдын аламыз дейді текелілік құтқарушылар. Текелі қаласы төтенше жағдай бөлімінде 4214 үй есепке алынған, оның ішінде 1140 үйді жеке құрам аралауды өтуде. Сонымен қатар былтырғымен салыстырылғанда бізде Текел қаласында 40%-ға өрт азайды. Және де мына адам өлімі жарақат алуда азайған. Айта кетейік, төтенше жағдайлар қызметкерлері оқыс оқиғаның алдын алу мақсатында рейд шараларын күнделікті атқарады. Жұмыс барысында ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізіп қана қоймай, көмек қол акциясы аясында тұрғындарға көмек көрсетеді. Елдана Серікбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Мас көлік жүргізушісі 3 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Көксу ауданының тұрғыны Nissan Primera маркалы автокөлікті мас күйінде жүргізіп, Mercedes-Benz көлігімен соқтығысқан. Сөйтіп оқиға орнынан ізін суытқан. Тергеу барысында жол апатына себепші болған азамат 5 жылға жүргізуші куәлігінен айырылғаны белгілі болды. Соған қарамастан көлікті басқарған. Осы оқиғаға қатысты іс қозғалды, сотта қаралып жатыр. Істі қараған судья құқық бұзушының өзгенің автокөлігіне зақым жасағанын және жәбірленушіге материалдық шығын келтіргенін ескерді. Оны 3 жылға бас бостандығынан және өмір бойы көлік басқару құқығынан айыру туралы шешім қабылдады. Сотталушы азамат сот залында қамауға алынып, аудандық полицияның уақытша ұстау изоляторына отырғызылды. Айта кетейік, сот шешімі жақын күндері күшіне енбек. Мен 2017 жылы масан күйде машина айдап, өзімнің жолқы басқаратын құқығымнан 5 жылға айырылдым.
Соған қарамастан 2020 жылы 30 тамыз күні тағы да солай қайталап, өмір бойына көлік жүзу құқығынан айырылдым. Құрметті байкерлер, сіздерге өтініш. Осылай ішкен кезде рөлге отырмауларыңызды сұраймын. Өз кінәмді толығымен мойындаймын. Өкінішті. Сондай ақ Талдықорғанның жол сақшылары мас күйінде көлік басқарған Ақсу ауданының тұрғынын да ұстады. Тәртіп сақшылары оның ішімдікке тойып алып, жолаушы тасымалдап жүргенін анықтаған. Тексеру барысында 1986 жылғы туған азамат бұған дейін де ішімдік ішіп көлік жүргізгені үшін сот шешімімен 3 жылға көлік жүргізу құқығынан айырылған екен. Ол мерзім биыл желтоқсан айында аяқталуы тиіс болған. Құқық бұзушының заңсыз әрекеті қаралып жатыр. Жалпы 8 айдың қорытындысы бойынша облыста 850 адам мас күйінде көлік тізгіндегені үшін жауапкершілікке тартылған. Енді әлем елдерінен бірек ақпар. Түркияда карантин талаптарын бұзғандар жаппай жазаланып жатыр. Белгіленген заң қағидасы бойынша айыппұл немесе 2 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Толықтырып келесі топтамадан көре аласыздар. Түркияда карантин ережесін бұзғандар 3 ай 10 күнге бас бостандығынан айырылады. Ескертуді елемегендердің алды бүгінде жазаланып жатыр. Ел үкіметі корона індетті ауыздықтау үшін қатаң шара қабылдауға мәжбүр. Сондай-ақ COVID-19 жұқтырған науқастар байланыста болғандар тізімін жасырып қалған жағдайда да жаза қолданылады. Айта кетсек, Түркияда соңғы 2 айда 1 миллионнан аса адам оқшауланыпты. Данияда құмнан жасалған мүсіндер фестивалі өтті. Фантастикалық роботтар деген атаумен ұйымдастырылған шараға әлемнің ең үздік 40 мүсіншісі қатысты. Мұнда қолөнер шеберлері түрлі мүсіндер бейнеленген алып қабырға тұрғызды. Жұрт назарын жаулаған таңғажайып композицияларды мүсіндеуге қатысушылар 6 күн бойы еңбектеніпті. Мұндай кереметті тамашалауға 120 мыңнан астам көрермен жиналған. Шара дәстүрлі, ұйымдастырушылардың айтуынша, алдағы жылы фестиваль орта ғасыр тақырыбында өтетін болады. Израильдік ғалымдар тіршілікке қолайлы екі ғаламшарды ойлап тапты. Белгісіз планеталарды Иерусалим университетінің астрофизиктері анықтаған. Ғалымдар тұжырымынша ғаламшар Тигарден жұлдызының маңында орналасқан. Бұл планеталарда біздегідей күн мен түн ауысып тұрмайды. Олардың бір жағы үнемі жарық, ал қарама-қарсы беті ұдайы қараңғы болады дейді ғалымдар. Қазір астрофизиктер ғаламшарды толық зерттеуге кірісті. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Камшат Мұхамеджан. Жетсу телеарнасы. Бүгін қазақ әдебиетіне өлшеусіз үлес қосқан 3 қаламгердің дүниеге келген күні. Олар Мұхтар Әуезов, Оралхан Бөкей мен Шерхан Мұртаза. Абай жолы эпопеясының авторы Мұхтар Әуезовтің туғанына дәл бүгін 121, ал Алтайдың кербұғысы атанған Оралхан Бөкейдің өмірге келгеніне 75 жыл. Ал қазақтың шерағасы 86 жасқа келер. Әдебиет әлемінде бұл жазушылар өшпес мұра қалдырды. Мәселен, Мұхтар Әуезов халықтың аңызы негізінде жазылған туындысы «Еңлік Кебек» пьесасы, «Қорғансыздың күні» сынды біршама туындылары қазақ әдебиетінің аса құнды туындылары да көш бастап тұр. Оралхан Бөкейдің «Құлыным менің», «Найзағай ізі», «Біздің жақта қыс ұзақ» повестері мен әңгімелерде ұрпақ үшін мәңгілік рухани азық. Ал Шерхан Мұртазаның «Бір кем дүниесі» әр қазаққа өмірлік дәріс. Бұл үш тұлғаның біздің үш марғасқа классик жазушымыздың туған күннің бірге орайласып келуі де мүмкін кездейсоқ емес шығар. Шерхан ағамыздың шығармашылығында «Жұлдыз көпір», «Бесеудің хаты» дейтін керемет шығармалары болды, бұл тарихи шығармалар. «Бір кем дүние» деген бұл үзік-үзік әдемі сырлар. Халықтың аузында бір мәтел, мақал сөз болып кетті. Ол шығарманы, мен ойлайым, әркім қалтасына сап жүріп, жатып жастан жүріп оқыса да артық емес. Үстел теннисінен жетісулық жасөспірімдер құрама командасы ел біріншілігіне дайындықты бастады. Уақыттас, карантин кесірінен өтпей қалған жаттығулар көп. Қазақстан чемпионаты 2021 жылдың қаңтарында өтуі тиіс.
Алматы облысында үстел теннисі қауымдастығы 2016 жылы құрылды. Қазір 300-ге жуық адам тұрақты түрде айналысады. Олардың дені Талдықорған қаласының тұрғындары. Осы уақыт ішінде 4 спорт шеберіне үміткер дайындалып шықты. Солардың бірі Диас Бекен. Ол ел біріншілігінде чемпион атанып, халықаралық жарыста ел намысын лайықты қорғасам дейді. 15 жастан тенниске қатысқаныма биыл 5 жыл болды бұйырса. Осы 5 жылдың ішінде Қазақстан Республикасына қатысып, жүлдегер орын алып жүрдік командадан. Өзіміз. Енді алға қойған мақсатымыз әлем чемпионы болу. Дайындығымыз жақсы. Алда 2005 жылғы чемпионат Қазақстан болады, соған дайындық болады. Талдықорғандық теннисшілерді ойын түрлері бойынша мамандандырылған облыстық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі өз қарамағына алған. Орталық басшыларының айтуынша жастардың дайындығына барлық жағдай жасалып отыр. 2-3 жылдан соң жерлестеріміз командалық есепте чемпиондыққа таласатын болады дейді. Енді Алматы облысында бұл теннис спорты енді жас спорт түрлері болып есептелінеді. Жас болса да енді ақырын-ақырын кішкене-кішкене жетістіктер бар. Сол жетістіктерді енді ары қаратай тоқтатпай, ары қаратай дамытып, үлкен-үлкен жаңа белестерді алып, жаңа Қазақстанның ішіндегі жарыстарды отып, жаңа шетелдерге шығып, құрама команда сабына осы балаларды іліктіруге жұмыс жасаймыз. Қазір күні Талдықорғанда үстел теннисінен ерлердің жетісу клубы бар. Бұл ұжым жылда Қазақстан чемпионатында өнер көрсетеді. Былтыр олар ел чемпионатында. Мына жасөспірімдер болашақта сол клубтың ойыншылары болады деген үміт бар. Жарқын Нұрланұлы, Жайық Құрманбаев, жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге дайындаған ақпараттар легі осы болды. Келер күні амандықта қауышайық.